сәлеметсіздер ма эфирде түсіруші топтың және абай арнасының кино өнеріне деген ілтипатынан туындаған соңғы муза бағдарламасы бүгінгі студияға шақырған қонақтармның тізімі мынандай бұл киносыншылар гүлзат көбек дана әмірбекова алма айдар және киносыншы баубек нөгербек пен сценарист тұрсынбек кешубай қош келдіңіздер біз жаңа маусым бастап отырмыз және менің сіздерге жақсы жаңалығым бар өздеріңіз енді дайындық барысында естідіңіздер ғой ә, біз осы жолы ұлттық кино өнімдерін көрермен назарына ұсынуды ұйғардық қазақ киносын әлбетте біздің хабардың талаптарын білесіздер біз коммерциялық емес ә, идеологиялық емес шынайы өнерге жақын туындыларды таңдап алуға тырысамыз және біздің бірінші бағдарламамыз 1964 тоғыз жүз алпыс төртінші киностудиясында жарық көрген ә, мәжит бегалиннің туындысы тұлпардың ізіне арналады баубек сенен бастағым келіп отыр сатыбалды нарынбетов қазақтың керемет режиссері ғой өкінішке орай мінекей бір жыл өтті қайтқалы бір сұхбатында қазақ киносында әлемдік деңгейдегі туындылар неге жоқ деген сұраққа мен келіспеймін деп жауап береді да сосын екі туындыны айтайық бұл тұлпардың және атамекенді сәкең неге осылай деп айтты қалай деп ойлайсың тұлпардың ізі фильмі жалпы қазақ киносының тарихында соның ішінде енді алпысыншы жылдар алсақ және жалпы мәжіт бегалиннің өзінің шығармашылығы болсын өте ерекше бір орын алатын туынды өйткені ол ыыы бегалиннің бұрын соңды өзінің түсірген фильмдеріне ұқсамайды одан бөлек алшақта отыр. және сонымен бірге жалпы сол қазақ киносындағы алпысыншы жылдарда өте көп шықты жаңаша сондай ә, леп ә, алып келген соның ішінде мысалы атамекен де бар иә бірақ енді мынау ыыы ә, мажит бегалиннің әкім таразидің сценарийімен жазылған ә, жауқас ә, атты сценариймен жазылған тұлпардың ізімен фильмі ә, Расменде де бір өзінің ә, формалық жағын болсын ә, мазмұндық жағынан болсын ә, бір жаңалық әкелді өйткені ыыы бұнда біз мынандай идеологиялық осындай кеңестік ыыы ә, коммунистік партияның бір сондай ұрандарын иә ондайды байқамаймыз ы былайша айтқанда бұл қарапайым бір отбасының ыыы өмірі тұрмысы және соның ішінде соның фонында болып жатқан бір үлкен драма яғни отбасылық ыыы ә, ерлі зайыптылар арасындағы жаңа түскен келін жалпы ә, мынау фильмде бір ұлттық мүдде жоқ басқа да жоқ әлемдік деңгейдегі өнердің функциясы табиғат өмір өмірдің қиындықтары және адамның сол жағдайдағы өзін өзі қалай ұстауы қиындыққа қалай төтеп беруі алма мен мысалы өзім айтайын мен шалқамнан түстім фильмнің стилистикасына басқаға мәжит бегалинға таң қалдым мәжит бегалин бұл герасимовтың шәкірті бұл классикалық совет киносының үрдісі өзі ең алғашқысында бұл өзінің ө... еңбек жолын бастаған кезде берлиннің алынуы фильмінде ассистент болып бастаған пропагандалық кинолар ғой эйзенштейн дәуірінде қалыптасқан пропагандалық киноның дәстүрі бар олар да жақсы болуы мүмкін жаман болуы мүмкін бірақ киноның тілі камераның тілі монтаждың тілі деген нәрселер болады ғой мынау кино мүлдем ұқсамайды ешқайсысына қалай ойлайсың толығымен келісемін біз қазақ киносының тарихын өткен кезде әрдайым қазақ киносын негізінен екі кезеңге бөліп қарастырдық біріншісі ол классикалық жанрлық кино кезеңі иә аға буынның шәкен айманов мәжит бегалин екіншісі жаңа толқынның авторлық кино кезеңі деп бірақтан қазақ киносын тереңірек қарайтын болсақ шын ту мынау өнер киносы арт-синема киносы осы мажит бегалиннің шығармашылығынан басталады деп толық сеніммен айтуға болады осы тұлпардың ізі фильмі соның айқын дәлелі десек болады иә бұл жерде жаңағы баубек мырза айтқандай идеологиядан тыс ыыы ә, толығымен жаңағы авторлық өнер киносының талаптарына сай ішкі мазмұн көп қатпарлық, ә, автордың даралығы қолтаңбасы қалыптасқан кәсіби ыы ә, маманның қолынан осы иль басты ерекшеліктер құндылықтар не деп ойлайсың ең бастысы фильмнің стилистикасы иә киноның тілі біз айтамыз ғой жаңа кино ыыы ә, та, таласады ғой әдебиет театр кино деп енді бұл кинода біз ә, бірінші кезекте визуалды қатарды байқаймыз иә сол фильмнің ыыы ә, стилистикасы оператордың жұмысы жалпы монтаж ыыы ә, сонымен қатар екінші орында он, одан әрі толықтыра түсетін тереңдете түсетін актердің ойыны ыыы ә, фильмнің драматургиясы иә кәсіби шебердің қолынан шыққан кәсіби драматургияны көреміз сонымен қатар осы фильмнің аясында осы кәсіби мамандардың қолынан шыққан шын мәніндегі терен ә, терен ойлы ыыы ә, философиялық көшпенді ыыы ә, көшпенділер мәдениетінің дүниетанымы бар айтылған ә, туынды ретінде Енді алпыс төртінші жылы шыққан туынды деп айттық қой иә енді дәуір контекстісінде, сол уақыт контекстісінде қарайтын болсақ алпысыншы жылдар бұл ә, совет кеңестігінде жаңа толқынның келген дәуірі дұрыс па бұл тарковскийдің де келген уақыты хуциевтің де келген уақыты жаңа тілдің қалыптаса бастаған уақыты әрине бұл кеңес үкіметіне европаның киносынан келді бергманнан келді Филинидан келді сол кездегі бірақ торковскийлар бұлар мысалы жаңа ортада қалыптасқан мәскеулік ортада қалыптасқан жас ұрпақ он жас кіші бұлардың дүниетанымы бөлек қатысты қазақ ауылынан шыққан мәжит бегалинда осы әдістерді соншама тез меңгеру сол заманына лайық дана ә, біз европалық кино дейміз ғой мысалы бергінді айтқан кезде тағы да айтайын ә, сатыбалды бір тамаша теңеуі бар сатыбалды нарбетов айтады киноның маңызы кинода кадр сөйлеу керек дейді бұл ә, радиофильм болмау керек теріс қарап өз шаруаңды істеп отырып тыңдай беретін және не болып жатқанын біліп отыратын емес қарап отырған кезде анау бір кадрдан айырылып қалсаң киноны түсінбей қалатындай мынау фильмді мен әдейі санадым бесінші минутында той болып жатады ғой кәукен кенжетаев сөйлейді жаңағы қарабай деген шопанымызға оза шопанымызға жаңағы ә, сөз береміз дейді енді тойдың иесі ғой баласы үйлендіріп жатыр содан 25 бесінші минутқа дейін сөз жоқ үнсіз дала көшу түйе кімнің шоқанның басына келіп жаңағы тағзым ету өту содан барып келеді да танабай келген кезде анау үнсіз отбасы бір бірімен сөйлеспейтін тек бір бірінің мінезін көңіл күйін барлығын қабағынан танитын иә сол келеді де жиырма бесінші минутта ассалаумағалейкум уағалейкум салам сәлеметсіз бе а шүкір қарағым сәме танабай ата қош келдің жол болсын қарабастауға онда сені кім күтіп отыр екен жаман неме керек екенбіз ғой танабай келген кезде ғана жарқырап кәукен кенжетаев әй қалай деп сөйлей бастайды қайда бара жатсың деп мен оны өзім көрген адаммын қазақтың малшысының мінезі малды ауылда жүрген кезде сырттан келген адамды адам сағынады әңгіме айту үшін қазақтың қойшылары неге жүгіріп барып бір қойын сойып бірден қонақ келсе қуанады анау күйкі тірлік тұрмыстан аса бірақ стилистика ол кезде түс бар кез ғой маған тіпті мынау қара ақ түсті таңдауының өзі сол филинидің жаңағы сегіз жарым аптадағы немесе жаңағы тәтті өмірдегі немесе жаңағы кабири түндеріндегі немесе жаңағы бергманның жаңағы киноларындағы стилистиканы беру үшін әдейі эстетикалық таңдау ретінде жасалған нәрсе секілді сізбен толықтай келісемін ә, бірақ та филини ә, ә, Түрфо, басқа да европалық режиссерлерге қарағанда мажіт бегалиннің түсіру мәнері ол жапон кинорежиссерлеріне өте жақын. ііі жақынкурасава ғана бірақ курасаваның өзі еуропалық режиссерлардан үйренді ғой стилистика содан қабылдады. жоқ курасава жалғыз емес қой бүкіл жапонда жоқ сол кезде Курасава і жоқ ол кезде мысалы конетта синда болды нагиса асима деген іі бүгінге дейін өте Ө, нағыз кино тілінің майталмандары болып сен сол стилистикаға келеді деп ойлайсың ба бі? басынан аяғына дейін қарап отырсаңыз Киноны түсіру мәнері актерлерді Ө, ойнату бұл жерде былай қарасаңыз фильмнің ерекшелігінің бірден бірі актерлер ол бір деректі фильмдегі сияқты шынайы болмыстарын көрсетеді ол жерде Ө, бұған дейін болған фильмдердегі мысалы пафос жоқ экспрессия жоқ кейін андрон кончаловский пайдаланған немесе біз кеше өзіміз талдаған кезде айтқан киарастами пайдаланған псевдо документалистиканың негіздері бар ғой иә дәл соның ең алғашқы бастаған бастамасында жапон режиссерлер негізінде тұр мен ойлаймын мәжіт бегалин тек қана европа режиссерлерін ғана көріп қана қоймай сонымен қатар азия режиссерлерін де өте жақсы білген деп гүлзат сенің пікіріңше стилистика жағынан қайда жақын енді қазақ киносының тарихындағы бұл жердегі ортақ тұжырымымыз болсын өте стильный фильм болып тұр ғой стиль дегенде не тұр бұл жерде бұл жерде үйлесім талғам жүйе минимализм фильм сосын бұл фильм жаңа сатыбалды ағадан сілтеме жасадыңыз ғой айтқан сөзі мен өте келісемін бар қазақ киносында көп емес мықты әлемдік сондай деңгейге шығалған мақтанатындай еңбектері тұратындай тұлғалар көп емес бірақ бар егер қазақ киносы осы уақытқа дейін сақталып тұрса сол барғып тұрған өзі санаулы қайраткерлердің арқасы бұл фильм шын де өте өзгеше неге бұл жердегі басты салмақ неде деген сұраққа жауапты біз әкім таразидың драматургиясынан іздеуіміз керек жаңа біз білеміз енді режиссердің фильмдерін басқа неге бұл фильм өзгеше назарымызды аударатындай сана, санаңа төңкеріс жасайтындай бір ерекше туынды болып тұр да бұл жерде драматургтың ықпалы тұр сценарий мықты бұл жерде байқасаңыздар санаулы ғана бір отбасыдағы мүшелер кейіпкер өте аз бес кейіпкер ғой негізі осы аздықтың өзі аз сөз ым ишаратқа құрылған әрекеттің өзі кейіпкерлердің ішінде жүріп атқан алапат эмоцияларға басты назарды аудартады бұл жерде өте күрделі мәселелер бар кезінде бізге де ұстаздарымыз айтатын осы тұлпардың ізі фильмне кеңес дәуірінде үлкен қарсылықтар болған экранға көрсетуге деп сол қарсылықтардың не үшін болғанын қазір түсінеміз да <laughs> бұл фильм осы әкім таразидың ә, сценарийінің шеберлігінде тұр ғой бәрі бұл фильмнің сценарийіне арнап біздің кинотанушы ғалым назира ханым рахманқызы арнайы дәл осы фильмнің сценарийіндаы кітап жазған бұл басы неден басталған жазира деген сценарийдің әкім таразидің әкім тарази шын мәнде ә, мәжит бегалинге ықпал жасай отырып дәл осы сценарий арқылы дәл осы идея арқылы қазақтың шынайы бет пердесін шешіп тастап нағыз болмысымызды экраннан көрсетіп берді жалпы біз қандаймыз деген сұраққа көп жауап табуға болады біздің отбасылардың ішкі мәселесі қандай біздің таным түсінігіміз дүниетанымыз қандай біздің мінезіміз қандай қазақ әйелдерінің құқықтыр бол бұл жерде қателіктің басы адамның жеке өміріне араласудан басталады дейміз ғой Жауқаздың тағдыры неге сынды жаңағы өгей шешесі зорлап тұрмысқа сатшы жібергендей қыып берді қалың малға көп қыз сатылған сүйесің ба, сүймейсің ба ол одан кейінгі мәселе тұрды ә, ұалымдеген жерд... сөз ашық бірақ бірақ енді сатылды, қазақтың бәрі түсінеді ар жағында не оны енді бұл фильмге біз не істей аламыз жалпы осы жерде ә, талқылау арқылы жаңаша көзқараста көрермендерге пікір айта аламыз соны шынайы бізде әкім тарази сияқты мәселені төтесінен тура қойып айтайық ә, қалың малға бекер сатқан жоқ оны ақтауға да болады ақтамауға да болады былай қарасаң шын мәнінде қазақтың қанша әйелі тұншықты қалауынсыз тұрмысқа барып бұл бір екіншіден ата аналардың позициясына қарап көрсек кез келген ата ана әлпештеген әпәдемі қызын көшедегі біреуге ұстап қорлық көрген қаламайды деген нәрсе тұр ғой сол үшін ғой негізі аттастырып ә, келешегіне отбасының ауқатына қарап беріп жүрген тірліктері баянсыз тірліктері баянсызда да бар шығар кім білет. бірақ ә, сосын тұрардың бейнесіне қарап отырып та қазақтың жігіттері жайында ойлануымыз керек маған мен мысалға мына сөзді ұмыта алмаймын дулат исабековтың бір сұхбатында айтқан сөзі бар осы қазақта батыр көп дейміз бірақ осы дұрыстап былай енді трезвый кейде ойлап анализ жасауың керек қой өзің пошымыңа ә, айнада дұрыстап қарау керек кейде кемшілігіңе де артықшылығыңа да осы біздің батырымыз батырымыз деп жүргеніміздің бәрі әшін ауылда жүрген басбұзарлар емес па ба? деген ойландыратын сауал тастады менің көкейімде әлі тұрады кейде осы осы тұрардың өнесіне қараймын да біздің қазақтың жігіттері шынымен де да бір әйелдің ішкі әлеміне үңіліп ішкі әлемін түсінуге бір өресі жете ме әлде жаңағыдай тұрсынбек екеуміз қалжыңдап деп жаңа нетіп нетіп деп көп нәрсені ашық талқыламай көп әйелдің обалына қалып жүр бұл мәселені де бұл фильмнің ішінде қарауымыз керек сосын отбасы өте қызық төрт ақ адам ата ене дәл осы үлгіде жиырма бірінші ғасыр болса да осы біздің ғай, дәл қазір қоғамда осылай өмір жатқан отбасылар әлі де бар ым ишаратпен ма малшылардың бәрі солай өмір сүреді әі күнге ә, баласы әкесінің көңілі үшін ә, әйелі енесінің көңілі үшін әрбір өзі ата анасының сол аққа аттандырып оның абыройы үшін дейді бірақ жылтың етіп бұнда бір кейіпкер келеді жігіт ыыы анау зорлықпен келген қыз оған да әйел затты ғой сүймей тигесін ана жігітті сүйіп қалады өте қиын жағдай қысқасы мау... драматургиялық тұрғыдан қарайтын болсақ өте қызық ә, бұл жаңағы ә, жапон стилистикасына келетін жері бар бірақ бұл әу бастағы сценарийде жоқ нәрсе бұл таза режиссерлік таңдау ма деп ойладым өйткені сценарийға келген кезде әкім тәразидің ә, сценарийінан біраз өзгешелік болған негіз әрине тұғыр әкім таразидің сценарийі бірақ әкім таразидің сценариі ауылды жерде елді жерде өтеді да оны мидай далаға апарып өзгертетін мәжит бегалин маған бұл жердің жаңағы көріністерінде бұл төрт адам бес адам басты кейіпкер бес адам анау қар басқан даланың құрсауындағы отбасы секілді барар жері жоқ кетер жолы жоқ бұл ә, кобаабның жаңа құмдағы әйел секілді құм құрсауындағы оқшаулып қалған микроөмір, микроәлем. бірақ сол микроәлемде әлемде бұлардың барлығының психологиясы ашылады бүкіл психологиялық қарым қатынасы ашылады иә бірақ осы фильмді талдаған кезде маған асанәлі әшімовтің айтқан бір сөзі ұнады ол айтады мен ойнаған тұрар бұл айта, болу, жағымсыз кейіпкер емес иә бұл ерке дейді иә біреудің жалғызы дейді бірақ жаман адам емес дейді бірақ мәселе оның жамандығында тұрған жоқ дейді сенің пікірің туралы бұл жерде ең бастысы не дегенде ыыы жаңағы сценарид өзгешелік бұл жерде осы ыыы фильм басталғаннан бастап байдың баласының бостау еркетотай қой жалқау бала екені басында да білінеді қораның қиын ойып жатқан кезде отбасындағы төрт адамның үшеуі ғана ойып жатыр жаңағы жерде бала анау не жоқ сосын ана ауладағы шөпті не қылып жатқан кезде әйелі шығып анау артынан кешігіп келеді ғой сен не етіп сен не деп ана жерде ол баланың біраз іске жоқтығы сосын кейін біраз енді әлгі бір үйдің жалғыз баласы болғаннан кейін сәл қойлау, өзімшілдеу болып өскеннің өз бір белгісі ең драматургияның шиеленісетін жері қой жоғалған кезде ә, досымен бірге бара жатып жаңағы ей қасқыр бірдеңе етіп кетіп жүрмесін нетіп деп енді анау енді ары қарай іздеп табайық енді анау үлкен кісіден ұят болады деп тұрсыз анау сол арқанды қиып қайтып келеді ғой мәселе соның барлығынан жаңа бастыақыр ыы өзінің кейіпкеріне деген жаңағы ө, несінен айнымайды да ал енді бұл бұрынғы совет киноларында қайтады басында жаңағы жалта қойлау не болған адам ең соңында фильмнің соңында жетістікке жеткен керемет болып ана кейіпкердің несі өзгереді де ал бұл ыыы шығармадағы ең басты ерекшелік басында қалай аяғына дейін сол ә, кейіпкердің бір несін ұстайды сол арқылы көп нәрсені айтады неге дегенде біз міне араға алпыс жыл салып осы фильмді нөлден таң ә, талдап отырмыз неге дегенде сол қоғамдағы өзекті мәселе бүгінде бар фильмдеіп ы рынаңғарып ан фильмдегі диалогтардың сөздің жұтаңдығы бұл ыыы ә, әкім тәразидің шешімі болды деп ойлайсың ба әлде мәжит бегалинің шешімі болды деп ойлайсың ба өйткені бұл біздің қалыптасқан қазақ киносына мүлдем жат біздің қазақ киносы және актерлардың ойнау мәнері театралдық стилде стильде қалыптасқан сөйлеу диалог арқылы беру мәселені мына жерде былай қарасаңыз ойлайсың сценарий, мынаның сценариір үш ақ бет шығар деп иә дұрыс айтасыз енді жұтып жоқ бұл кімдікі екен бұл шешім әкім таразидің әу бастағы сценарийінде болды ма екен Өзгерсі, ай, ә, бегалиннің өзгерісі иә енгіз нәжит бегалиннің өзгерісі болуы мүмкін себебі әкім тарази осы қазақ кинодраматургиясының негізін қалаушы көшбасшысының бірі ғой енді біз өзіміз сол мамандықты оқыдық ол жерде кино диалогтан тұратыны шығарманы жаңағы диалогпен өрбитіні ерекше насихат ал бұл шығармадағы ең бастысы не дегенде мына көзбен үнсіздікпен көп нәрсені айтып кете алады және сценарий бойынша болғанда бұл онда бай ауылда өркендеген дамыған ортада түсірілу керек те б жаңағы оны жұтаң ауылға бірақ сөздің жұтаңдығынан кино тек ұтып тұр ғой иә yeah? иә yeah, yeah. сосын мүлдем қазақ киносына дәст, дәстүрлі қазақ киносына ұқсамайтын актерлардың ойнау мәнерісі актерлар мықты ойнайды yeah. ойн yeah. бұл жерде <рес> ойын жоқ мәселе сонда болып тұр ғой бұл жерде актерлық ойын қалай болып жатыр солай болып жатқан сияқты да менің таңқалғаным фильмді қабылдайтын кезде сыншылардың біреуі комиссиядағы қабылда мына жерде совет үкіметі қайда депті мына жерде совет үкіметі жоқ қой депті сосын мынау мінез қалып жаңа айтамыз иә жағымсыз кейіпкер дейміз ыыы ә, әшімовті әшімовтің ойында маған мынандай шеберлік бар секілді байқадыңыздар ма бірнеше рет оқталып жауһазға сезімін білдіргісі келеді да бірақ жылы сөз айтудың орнына дөрекі мінез танытып кетеді өте жақсы көредіқмінезінде бар нәрсе жақсы yeah, yeah. көріп тұрған адамына оның ішінде әйеліне жылы сөз қимау бі күйеу болып кетемін ба деп қорқу ойбай мынау әйел жанды екен деу ол енді гаухар таста да бар ғой әнуар боранбаев ойнайтын кейіпке деп қазақы типаж қаукен кенжетаев -кен керемет қазақы типаж бұл енді қыз жібекте де гаухар таста да осыдан кейін қалыптасты ғой осы фильмді ойнағанда қаукен кенжетаевтың жасы қырық сегізде екен менен кіші жас бірақ қылай... қазақ шалының эталонын жасаған қаукен кенжетаевтың бойынан осы типті ашып тұрған мәжит бегалин болып тұр сонда енді бір жақсы ашылған фильм болып тұр ғой өзінің ақсақалдың архетипі ғой иә фарида шарипованың yeah. yeah. келін сөз айтпауы тек жанарынан танисың енді жанары ғажап бәріміз келісеміз иә yeah. yeah. осы тұрғыдан келген кезде мынау тұрарды енді жағмсыз жаңа мен асанәлінің сөзіне келемін жағымсыз кейіпкер ол бейшараның не көргені бар малдың ортасында өзіп. үйінде әңгіме жоқ әкесінің қабағы ауыр мінезі ауыр әкесі сырттан біреу келген кезде жадырап сөйлейді үйдің ішінде жадырап отбасы болып сөйлесіп отырғанын көрмейміз асанәлі әшімов бекежан арқылы бүкіл халық жақсы біледі ғой өйткені қыз жібек жақсы насихатталды бірақ сол бекежаннан да сұмдық сомдап шыққан рөлі осы тұрарда соның қазақ жігітін андай күрделі мінез жаңа өзіңіз айтқандай жақсы көрмейді емес жақсы көреді маған фильмдегі мына сөзі ұнады тұрардың дүние мүліктің жартысы менікі мен сенікі ауылда қаламыз жұмыс істеткізбей үйде неткізіп қоямын жауқазға енді кетпей ақ қойшы бәрі сенікі үй жай сенікі деген ол еркек адам яғни жауапкершілік сен үшін бәрі аяғыңның астында құрбан деген сөзді қыңыр болса да бірақ айтып тұр тұспалдап түсініп алар деп ашық айтпайтыны кейде намыстанатыны жігіттердің бар ғой ашық енді сүйемн дегеннен ишаратпен ақ бір иіскеіп кете салады ғой менің мына сценарий тұрғысынан сұрағым келіп тұрғаны маған дана осы жерде бәрібір иә ана боранда қалған кезінде ы ә, тұрардың бір ә, ә, айыбы айқын көрсетілмеген секілді екеуі боранды күні мал іздеуге кетеді иә енді мал бағуды білетін адаммын мен боранды күні мал малдың жаны адамның жанынан қастерлі емес қазақта малым жанымның садағасы деген сөз бар иә тұрар айтады ғой қайтайық болмайды мына боранда қаламыз екеуміз иә қанабай бұл коммунист баяғы совет киносының дәстүріндегі боран болса да өлсем де табамын деп табам де кетеді ана жерде кәдімгі тұрардың ашық оны қиып құрбандыққа шалып кеткені маған көрінбеген секілді әлде мен қателесем бе ең қатта әсер еткен тұсы сол арханды үзіп кететін тұсы <рек> бұл фильмде мажит бегарин да әкім тарази да айтып отырмын ғой көшпенді мәдениетін иә ол ә, жерде жолаушыға құрмет деген өте үлкен маңызды иә бұл жерде өмір мен өлімнің арпалысы тұр иә сонымен қатар адам мен табиғаттың түресі тұр енді осы тұста ыыы ә, тұрардың бет бейнесін ашатын сәт осы ол ыыы ә, табиғатпен түресте өзінің серігін тастап кеткен ол азаматқа негізі жараспайтын қылық ретінде іс әрекет ретінде бұл бір жағынан қылмыс ретінде көрсетіп тұр өйткені ол өзінің жанын алып қалу үшін ыыы ә, серігін құрбандыққа ә, құрбан етіп отыр иә оны тастап кетіп отыр ол ыыы арқанды кеспей де келісуге келе береді да бірақ конфликт болу үшін бұл жерде тұрардың ә, нағыз келбетін ашатын осы тұс ол өзінің менін өзін бәрінен жоғары қойып тұр бұл жерде ол бір жағынан табиғат пен адамның теке тіресінде өзінің жаңағы нәпсілігін иә жоғары қойып отыр және осы ыыы іс әрекет фильмнің финалында жауқаздың таңдауына с... ө, басқа таңдау жасауға себеп болды иә ішінде ең бір керемет сәт бар батарея нет конечно конечно мен қазір радиоприемник тұрады ғой Сөгізде анау танабай келген анаған қарайты батареясы жоқ па дейді бірден білет. Еткені шопандар тойында көктемде төлдегеннен мал төлдегеннен шопандар тойында ылғи радиоприемник тарататын шопандарға ол радиоприемник неге екенін білмеймін анау нестандартный не дейді ғой стандартқа сәйкес емес батареялармен істейтін не үлкен үлкен мынандай домалақ алты батарея салынатын немесе кроун деген төртбұрышты батарея болатын бүкіл малшының үйінде батарея жоқ жаңағы радиоприемник істемей тұратын менің өзімнің міндетім жылда алматыдан ауылға жаңағы жер көктен таптырмайтын кроунды іздеп алып бару болатын радио қосылса бұл қазақтың малшының үйіндегі тойы болатын өйткені шалқар радиосын қояды қазақтың әндерін тыңдайды деген осындай нюанстарға жаңа кесені сүрту секілді нәрселерге өте бай фильм детализацияға тұрмыстың қа, нағыз қазақ тұрмыстың бірақ менің тағы да назар аударайын деп отырғаным маған мына фильмде бір екі нәрсенің қайшылығы бар секілді бір жағынан советтік дәстүр советтік дәстүрлік кинодағы соц жағымды кейіпкер керек жағымсыз кейіпкер керек иә адамды айыптау керек бізде өнер деген бір жағынан қоғамды түзетудің немесе жаңағы айыптаудың жолы болды ғой екінші жағынан бұл модернистік европалық ағымның тенденциялары бар бұл жерде иә кейіпкерге көзқараста түсіру әдісінде постмодернистіктер едім бұл жерде бір өте европалық ағымдар бар бұл киноның ішінде және осы тұрғыдан егер біз осыларды бағалап кейіпкерлердің ішкі психологиясын ашып осыларды жағымды жағымсыз деп бөлмей түсінуге тырысатын болсақ тұрсынбек драматургиялық тұрғыдан иә себебі не мен о, өз ойымды айтайын иә маған мәжит бегалин бұл жерде немесе әкім тарази екеуі де аздап әйелдің көзімен қараған секілді болып жатқан оқиғаның бәріне жауқаздың көзімен тұрардың жамандығы бірінші кезекте жауқаздың әу бастан жақсы көрмей ол ол үйге келген кезде тұрарды жақсы көрген жоқ сондықтан әйелдің көзі оның кемшіліктерін көріп тұруы мүмкін дұрыс айтасың танабайды бір көрген сәттен жанарынан көрді фарида шарипованың жанары көзі сөзсіз ақ түсіндіреді ғой барлығын жанарынан көрінеді жүрегі лүпіл еткені өйткені жақтырмайтын адамның үйіне келді әу бастан қылмыс жауқазды сүймейтін адамына қосуда болып тұр олардың бақытты болуы мүмкін емес ол өзіне жат ортаға өзі қаламайтын ортаға келіп тұр әлде менікі қате ме өйткені мен айтам әдейі ме әлде монтаждан кеткен қателік па бәрібір анау борандағы оқиға бір толық ашылмай қалған секілді маған ол жерде ана борандағы оқиға ашылып тұрған сияқты неге десеңіз бұл жерде режиссердің өзі соғыс майданында болған батыр ғой енді бұл жерде соғыс майданында жолдасын жолға қалдырып кету ол қылмыспен бірдей одан кейін қазақ өмірінде де жаман адам жолдасын жолға қалдырады дейді бұған дейін жаңа ғана ыы ә, ә, келін болып түскен жаңағы кімнің ә, жолдасы күйеуінің жақсы жаман екеніне тошкі қоя алмай жүрді ғой нүкте қоя алмай жүрді күйеуім жақсы ма жаман ба деп ортада бүйтіп қимай жүрген кезде ал енді ана жолдасын жолға қалдырып келген кезде ол бірден болды мынау жаман адам деп жаңағы көзбен бірі қазақы жолмен бірі жаңағы режиссердің көзімен қарасаңыз Өз жолдасын жау қолына қалдырып кеткен адаммен бірдей болып тұр да ол жерде неге ана жерде жау ретінде бірінші табиғат екінші ынадай қасқыр нетіп қасқыр нетіп қайтпаймыз ба дейді де ол жерде бір дұз тағысының аузына жаңағы жақсы адамды жолдасын тастап кетіп өз жеке басын күйіттеп келіп алған кезде ол жаңағы әйелдің жүрегінен кешірім таба алмады да бірденөте дұрыс бақылап отыр тұрсынбек өйткені жауқаздың ішкі әлеміндегі төңкеріліс өзі үшін нақтылау шешім қабылдау жаңаы арқанды үзіп күйеуін өткені басында жарайды осы отбасыға келдім тұрардың кей нәрселерін жаңағы кеспенді сораптап ішкеніне дейін көндім ыыы ә, талпыныс сақтауға тырысады бірақ өзі үшін ананы сатып келдің деген сәтте өзіне нүкте қояды бұл шынымен мен, мен нашар адамның жігіттің қыңыр болса да өзім былай тырмыссам да келмейді өйткені ар жағын бәрі тұман болып кетеді әлем өйткені кетеді ғой жауһаз шешімді сол сәтте ана жігітті далаға қалдырып кеткен сатқындығын тұрардың кешірмей қалады сосын өзіңіз айтқандай радио қабылдағыш бұл фильмде үлкен деталь рөл ойнап тұр өйткені жауһаз бен тұрардың бүкіл қарым қатынасындағы қыңыр жүйкеге тиетін ішкі күйзеліс бірін біріне жақтырмайтын сезімдерінің ашық анайы формасын ашудың нағыз тәсілі, ондағы музыка борандыда ана шықырлаған біртүрлі енді қазақтың ауылында өмір жаңағы байланыс жоқ связь жоқ радио шыңылдап кетеді бірақ шыңылдау арқылы бүкіл фильмнің жаңа отбасының ішіндегі психология беріледі бұл фильмнің жақсы бір ерекшелігі жақсы емес тамаша ерекшелігі музыкасы менің байқасаңыздар фильм үнсіздіктен тұрады диалогтар аз бірақ фильмде ұдайы мынау фон музыкасы бар иә эдуард хагагертянның керемет музыкасы деп ойлаймын далада мал баққан адам білет, далада шыңылдаған тыныштық болады кейде тып тыныш болатын сондай құлағыңды шыңылдататын тыныштық болады сол құлақты шыңылдататын тыныштықты осы фильмде музыка беріп тұр сонымен бірге бірақ музыкаға келіп тоқталсақ мысалы тойдағы музыка ол тіпті дәстүрлі емес қой бізге біздің мәдениетіміздің советтік иә yeah, ол советтікте емес бір сондай жартылай бір өзінің сол армяндық музыкасын араластырып сондай бір немен берген ыыы ә, бір модернистік музыка да космополиттік иә yeah, мына фильмге мысалы ә, бір жағынан жаңашылдық рет сол мысалы былай қарасаңн этнографиялық ә. дәстүрлі музыка пайдаланбағаны ұтымды секілді иә мұнда оны басқаша көрсеткенде. сосын жалпы мен тағы жапон стилистикасына ұқсайтынын айтқанда ә, біріншіден минимализм ол өте ә, кейіпкер камералық яғни бес кейіпкер иә негізгі оқиға өте со шектеулі былай қарасаңыз кеңістікте өтеді сосын жалпы кадрдың ыыы ә, операторлық жұмысы мысалы иә асхат ә, камерасы ыыы ә, жарықтың қойылуы актерлардың жалпы мезанкадр дейді ғой актерлардың мына ә, кадрда орналасуы сосын ракурстары осы, шексіз аппақ дала қырау басқан селеу сосын құ жел қаңбақ ол пейзаж иә а мен ыыы ә, интерьерді айтып отырмын мысалы ә, интерьердегі иә мысалы мына кадрға қарасаңыздар тура жапондық стилистикадағы яғни бәрі осындай бір шектеулі кадрда мен тағы да айтайын асхат ашрапов қой бұл фильм операторы керемет бір нәрсе актердің мынау потенциалын ұтымды пайдалану енді фарида шарипова керемет актриса сосын фарида шарипованың жанары ғой керемет мына жерде байқадыңыздар ма мынау қара көлеңке үйде фарида шарипованың көзіне ғана жылтырап тұрады ғой сәуле түсіріп түсіретін пландар бар иә yeah? портреттік yeah, yeah, yeah. пландар сол кезде бүйтіп бір жолақ болып қана сәуле фарида шарипованың көзінде тұрады соның көзқарасымен дәл осы өріп. әдісті естеріңізде ме біз қазір ұлы режиссер деп ашық айтатын әлемде мойындалған урусевский иә yeah? жорғаның жүрісінде түсірген кезде деп фарида шарипова жантөринмен ойнаған кезде дәл осы әдісті пайдаланады ғой дәл осы әдісті иә yeah, сосын соңғы кадрлардың бірі мына төменгі ракурстан жауқаздың өзінің mm -hmm. келбетін бірақ менде мынандай сұрақ бар алма мхм mm ыыы -hmm. ә, сонымен жауқаз кетті ме маған нүкте қойылмаған секілді е қойылма әрине ә? фильмде ашық финал болып ашық финал жасады ғой бірақ ыыы ә, жауқаздың нақты бір шешім қабылдағаны ол басқа адамға кетті ме әлде жалпы кетті ме бірақ жауқас фильмінің соңында тұрардан біржолата кеткені айқын негізі қыздарға мотивациялық фильм екен иә бірақ нәрсені түсінуіміз керек өнердің керекжауап беру емес өнердің мақсаты сұрақ қою ғой осы койды, тұрғыда қа? мәжіт бекгалиннің ашық сигнал қалдыруы бұл өте тапқырлығы деп есептеймін өйткені егер біз үшін сосын койса, келгенде бұл да жаңашылдық қой өте бір жаңашылдық драматургиялық тұрғыдан да кейіпкердің болмысы тұрғысынан да мүлдем бір басқаша көзқарас қалыптастырған фильм қыздарға жол ашып беріп тұр ғой бұл жерде ә, қыздың кетуі қалуы маңызды емес бұл жерде тұрар ә, сияқты еркектерге сұрақ қойған сияқты солар қаншалықты өздерінің осындай жұбайларын қадірін түсін бұл жерде сұрақ жалпы дәстүрлі қазақ отбасына қазақ қауымына қойылып отқан секілді ол да бар иә былай қарасаңыз бізде көбінесе бүгінгі таңда ұлттық кино ұлттық кино ұлттық ерекшеліктер деп көп айтамыз бірақ та ешкім білмейді ғой ұлттық ерекшелік не екенін ұлттық фильм түсіремін дейді ыыы ә, міндетті түрде і қазақ үйді қояды көкпарды көкпар бәйгені көрсетеді одан кейін біздің ұлттық әндерімізді жырларымызды ыыы ә, экраннан ә, ә, айтып айтқызады содан кейін көбінесе мысалы әдебиет әдебиет арқылы көркем тіл арқылы жеткізгісі келеді ұлттық ерекшеліктері ал қарап отырсаңыз мәжіт бегалиннің фильмінде асып жатқан ешқандай сөз жоқ мен ә, есімде болса он жеті ғана де, ә, диалог ы болады деп айтады иә жалпы бүкіл сценарийда. Егер шатаспасам иә сондай өте аз бірақ та драматургиялық тұрғыда ешқандай мысалы ә, сіз ештеңке жоғалтпайсыз ғой көріп отырғанда керісінше і ә, киноның тілі арқылы бей, бейне арқылы ә, сізге ә, бүгінгі күнде мысалы сөз арқылы беретін фильмдерден әлде қайда көп мазмұнды нәрсені береді және де ұлттық ерекшеліктеріміздің бәрін көрсетеді жалпы ұлттық ә, болмысымызды бүкіл кейіпкерлердің ә, әрқайсысынан көре аламыз таба аламыз олардың өздерінің ұстауынан өздерінің отырысынан тұрысынан әрбір іс әрекетінен әуелі кесені қалай ұстағанынан ә, кімнің орны қайда екенін қа, ә, дұрысы қалай екен, бұрысы қалай екенін біліп отырамыз ә, олай болса соңғы сұрақ баубек бұл фильмді айтып отырмыз ғой мысалы сатыбалды нарымбетов айтады әлемдік деңгейдегі туынды деп кино мамандары біледі сендер білесіңдер бірақ бұл фильмнің қалай десе де қалың көрерменнің арасында қазақ қоғамда онша елінбей қалғаны анық қой біз қазақ киносын айтқан кезде ә деген кезде көшедегі адамнан сұрассаңыз қыз жібекті айтады атаманның ақырын айтады бертінгі киноларды айтар мынау бір тек мамандар бағалаған секілді туынды секілді болып қалды неге енді оған бірнеше себеп бар бірінші себеп ол прокаттың өзі шектеулі болды ө, бұл фильмнің кезінде мына ыыы мәжіт бегалиннің негізі тағдырында осындай бірнеше фильм бар прокат шектелген біреуі мүлдем экранға шықпай қалған фильм бар мысалы орал отқа оранған отқа ұлаған орал иә сосын барып мысалы ел басына күн туса фильмнің өзі де өте шектеулі прокатта болған яғни кеңес бетте емес тек қана осы қазақстанда ғана кішкене өзі шектеулі болған және осы ыыы тұлпар тізімін фильмінде да көп сынға ұшыраған сол сындардың бірі ыыы мәселе сапасында болып тұр ма ішкі мазмұнында болып тұр ма ыыы мәселе әле бұндай киноны түсінуге әлі ол кезде дәрежесі болмағандығында ма жоқ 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 мен өйтіп ойламаймын ол шектеу мұнда таза идеологиялық тұрғыдан болған әкімшілік иә кеңестің жаңағы қолтаңбасы жоқ кеңестің жаңағы сойылын соққан ешнәрсе жоқ бұл жерде кәдімгідей тандем болған сияқты суреткерлердің өйткені мысалы дәл сол асхат әшрапов қадыр қосай иә бағанағы әкім тарази одан кейін міне мәжіт Бүгалің өзі бәрлер қарап отырсаңыз сол кездегі ең бір мықты майталман суреткерлер сонан кейін де бұл бір өте биік деңгейлі фильм туындаған шығар өйткені үмін... кадрларына қарап отырсаңыз өте керемет бүгінгі ө, бүгінгі таңда режиссерлер пайдаланбайтын ракурстар пайдаланбайтын пландар бар ішінде қарап отырсаңыз бір жағынан мен айтамын бұл фильм біздің көрерменге бүгінгі таңның, таңның өзінде қазіргі кездің өзінде біздің қоғамға бір индикатор болатын секілді адамның өнерді түсіну деңгейін анықтайтын адамның өзінің сапасы көрерменнің сапасын анықтайтын оның мәдени деңгейін оның эстетикалық деңгейін ай -ай айқындайтын кино секілді өйткені тек қана мақтауды дәріптеуді идеологияны жақсы көретін көрермен бұл фильмді түсінбейді бұл фильмді түсіну үшін әлемдік мәдениетті қабылдау керек мойындау керек сол себептен ғана бұл фильмді сатыбалды ағамыз әлемдік деңгейдегі туынды деп атап өтті деп ойлаймын олай болса көрерменнің назарына бүгінгі ұсынатынымыз 1964 жылғы Қазақ алпыс төртінші киностудиясының туындысы режиссері мәжит бегалин сценарист әкім тарази tulparınızı tam aşalanınızdır